Саламатсыздар ма балалар? Қазір математика сабағы. Сабағымыздың тақырыбы өрнектердегі амалдардың орындалу реті. Оқу мақсаты өрнектердегі амалдардың орындалу ретін білетін боламыз. Енді балалар, жаңа сабағымызды бастамастан алдын мына білім лентке назар аударамыз. Бүгін сен амалдардың орындалу ретін үйренесің. Бұндай өрнектерді ретімен солдан оңға қарай орындайды. Бірінші, екінші, үшінші. Бірінші амал 90-нан 40-та азайтсақ 50 болады. Жауапты ұмытып қалмас үшін бірінші амалдың үстіне жазып қоямыз. Екінші амал 50-ден 20-ны азайтсақ 30 шығады. Нәтижесін екінші амалдың үстіне жазамыз. Үшінші амал 30-ға 30-ды қосамыз. 60 болады. Нәтижесіне 60 деп жазамыз. Мына өрнекке мұқият қара. Алдыңғы өрнектен қандай айырмашылығы бар? Дұрыс, жақшасы бар. Есіңде сақта, жақшалы өрнекте жақшаның ішіндегі амал бірінші орындалады. Содан кейін солдан оңға қарай ретімен орындалады. Бірінші амал 20 қосу 30. Нәтижесін бірінші амалдың үстіне жазамыз. Екінші амал 90-нан 40-та азайтамыз. 50 шығады. Нәтижесін екінші амалдың үстіне жазамыз. Үшінші амал, екінші амалдың нәтижесі 50-ден бірінші амалдың нәтижесі 50-ді азайтамын. 0 шығады. Жауабын жазамын. Тең 0. Есіңде сақта. Жақшасы бар өрнекте алдымен жақшаның ішіндегі амал бірінші, содан кейін қалған амалдар солдан оңға қарай ретімен орындалады. Амалдардың орындалу ретін анықта. Ендеше балалар, мінекей қазір біз бірінші жаттығуды орындаймыз. Дәптерімізді ашамыз. Бүгінгі күнді жазамыз. Дәптерімізге тек өрнектерді ғана жазамыз. Сосын амалдардың орындалу ретін төбесіне жазып қоямыз. Мысалы, бірінші амал өрнекте, бірінші қайсы амал орындалушы еді? Есімізге түсіреміз. Жаңағы ережені. Демек, бірінші орындалады бізде жақшаның іші. Келесі амал қайсысы? Солдан оңға қарай деп айтты. Жаңа екінші амал орындалады. Ал енді балалар қалған өрнектерді өздерінің төбесіне қойып шығасыңдар. Келесі екінші жаттығуымыз. Және кім оқиды? Әдемілеп берілісін түсініп, мұқият оқып аламыз. Есеппен таныс. Дұрыс жауабын таңда. Ильяста 90 теңге болды. Үзілісте ол асханадан 50 теңгеге бәліш және 20 теңгеге шырын сатып алды. Ильяста неше теңге қалды? Ал балалар, енді бұл жерде не белгілі? Ильяста баста қанша теңге болды? Болды қанша теңге? 90 теңге. Ол асханадан не сатып алды? Бәліш. Неше теңгеге сатып алды бәлішті? 50 теңгеге. Тағы не сатып алды? Шырын сатып алды. Шырын неше теңге? 20 теңге. Енді Ильяста болды 90 теңге. Бәліш 50 теңгеге сатып алды.
шырынды 20 теңгеге сатып алды. Ильяста неше теңге қалды? Біз табуымыз керек, қалды неше теңге. Мұнда өрнектер берілген. Осы өрнектің дұрыс жауабын таңдап белгілейміз. Келесі жаттығуымыз 3 жаттығу. Өрнектерді салыстыр. Өрнектерді салыстыр. Өрнектерді салыстыр дегенде балалар біз түсінеміз. Қалай орындаушы едік? Өрнектерді салыстырғанда қандай белгі қоямыз? Есімізге түсірейік. Артық, кем, немесе тең белгілерін қоямыз. Бірінші өрнектің мәнін таппастан, салыстырмастан алдын біз өрнектердің мәндерін тауып аламыз. Бірінші амал. Мұнда кім оқып жібереді мынаны? Қалай келіп тұр бірінші өрнегіміз? Жақша түрінде келіп тұр. Бірінші амал жақша түрінде орындалады. 19-дан 4-ті азайтамыз. Неше болады? 15. Енді осы 15-ке қосамыз 3-ті. Неше болады екен? 18. Келесімізге мұқият қараймыз. Бұл жерде жақшаны орындағанда 4-ке 3-ті қосамыз. Неше болды? 7. Енді 19-дан азайтамыз 7-ні. Қанша? 12. Енді екеуі салыстырамыз. Демек, артық, кем, тең таңбаларын қоясыңдар. Енді балалар мұнда екі өрнек беріліп тұр бізге. Қане бірінші өрнекті кім оқып жібереді? 17 мен 5-тің көбейтіндісіне қосамыз 27 мен 3-тің бөліндісін. Бұл жерде біз амалдардың орындалу ретін анықтап алуымыз керек. Бірінші, қайсы амал орындалады? 8 бен 5-тің көбейтіндісі. 8 бен 5-тің көбейтіндісі тең болады нәтиже 40. Екінші амал бөлу амал орындалады. 27 мен 3-тің бөліндісі. 27 мен 3-тің бөліндісі тең болады нешеге? 9-ға. Үшінші амал көбейтіндінің мәніне қосамыз бөліндінің мәнін. Тең болады нәтиже 49-ға. Келесі өрнегіміз. Қане, мұқият қараймыз. Алдыңғы өрнектен қандай айырмашылығы бар екен? Немен келіп тұр бұл өрнегіміз? Жақшамен. Демек, жақшалы өрнек екен. Кім оқиды? Оқыдық. 100-ден азайтамыз. 18 бен 9-дың айырмасына көбейтеміз 4-ті. Бұл жерде бірінші қайсы амал орындалады дедік? Жақша ішіндегі өрнек. 18-ден 9-ды азайтсақ, тең болады нәтиже 9-ға. Енді осы жақша ішінен шыққан айырманың мәніне істейміз, көбейтеміз 4-ті. 9 бен 4-тің көбейтіндісі тең болады нешеге? 36-ға. Үшінші амалымыз 100-ден азайтамыз 36-ны. Тең болады нәтижеміз 64-ке. Есімізде сақтаймыз. Есте сақта. Жақша ішіндегі амал әр қашан
бірінші орындалады. Енді балалар оқулығымызды ашып, оқулығымыздағы номер 3-ші тапсырманы одан әрі жалғастырып орындаймыз. 4-ші тапсырма. Мұқият оқып аламыз берілсін. Сызбалар берілген. Сызбаны есімізге түсіреміз. Мұқият. Не деп тұр мына сызба? Осы сызбаға сәйкес есепті тауып шығарамыз. Бірінші белгілі, екінші белгісіз, 20-сы кем деп тұр. Біріншіден 20-сы кем. Одан кейін тағы сызбадан не беріп тұр, олар мұқият қараймыз. Барлығы қанша деп тұр. Бірінші қысқаша шартын сызбаға жазып алыңдар. Одан кейін шешуі деп жазамыз. Бұл жерде неше амалмен шығып тұр балалар. Бірінші біз нені таба аламыз? Екіншіні 20-сы кем деп тұр. Осыны таба аламыз. Кейін барлығын табамыз. Бірінші және екінші деп тауып аламыз. Одан кейін жауабын жазамыз. Жауабы барлығы мынанша. Түсінікті ғой, балалар. Қалған екі есепке өрнек құрастырып жазылды. Бұны біз шығармашылық есепке орындаймыз. Мұқият қарап, кім кәне екі есепке өрнек өз бетінше өрнек құрастыра алып, мәнін табады екен. Үйге тапсырма. Жалған, ақиқат, пікір. Бізге мына өрнек берілген. Қандай өрнек беріп тұр балалар? Жақшалы өрнек беріп тұр. 7 мен 4-тің айырмасына 8-ді көбейтіп қосамыз елуді. Енді осы өрнегіне байланысты пікірлерімізді мынандай белгімен белгілейміз. Пікірлер. Бірінші жақша ішіндегі амал орындалады. Ақиқат па, жалған ба? Ойланамыз. Екінші қосу амалы емес. Екінші қосу амал емес. Ақиқат емес, жалған. Жақша ішіндегі амалдан кейін көбейту амалы орындалады. Ақиқат не жалған. Ең соңында қосу амалы орындалады. Ақиқат не жалған. Өрнектің мәні 74-ке тең. Ақиқат не жалған. Неке балалар, мен сіздерге осы тапсырмаларды бердім. Назарларыңызға рахмет. Сәттілік тілеймін. Кері байланысқа шығуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.